16 жасқа толған жасөспірімдер примерно 10-шы сынып оқып жатыр. Так. Блин, ала алмаймын ба балғаларды хотя бы? Жоқ, алсай, ашса. О, отвертка аламын. Так, кілтін табу керек пе? Мына манекендер болған жоқ. Бағана бетінде брат жабық тұрды ғой мынаның, прикинь. Мына манекендер точно болған жоқ. Бля, стрёмно. Стрёмно ғой мына. Мына жақта бірдеңе болу керек қой, жаңа маған плоскоупс берді ғой. Плоскоупс па? Плоскоупс. Плоскобукс. Может, гитараны алып кетіп, гитара тартып отырам ба? Жаңағы жерге қайтып баршы. Я больше мына жердің ішін ашу керек шығар плоскоупспен. Ашылмайды ғой, плоскоупс па? Плоскоупс. Блядь, похуй, брат. Германиядан келген плоскоупс па? Амрабені сияқты. Германиядан мен келдім. Көтен айыңды көрдім. Мына бірдеңе ашып тұр ғой мына жақта. О, ашылды, ашылды. Дейді, оқышынан. Короче, сен без света ты ешнәрсе көрмейсің дейді. Короче, бір фонарик іздеу керек, фонарик па? Мынау тұр ғой міне. Ойбай! Не ол? Жаңағы психопат қой. Адам қорқытпашы. Дауысы ғой шешіп. Бля, қорқып кеттім пиздец ана дауысынан. Андай стрёмный дауыс қой. Андай жаңа бір комнат болды ғой, тёмный ше, сол жаққа баршы. Жоқ, артта, артта, сол жағында. Манекендер жылжып кеткен ғой, брат. Қараса жылжыған мыналар. Кірсе деп жатыр ғой. Кірсе деп жатыр ғой. Ей! Ей, шешең! Мынау не, бірдеңе алам ба бетінен? Will blow on my candle дейді. Қайтып не ал, свечаны ал. А, мынау үрлеп тастай ма сонда свечаны? Походу. Ебать, долбоеб. Неңді көрсет. Оң жаққа кірші, оң жаққа. Оң жақта біз, жоқ. Қайтып сол жаққа баршы. Анау неңді? Свечаңды көрсетпей. Артынан кіру керек шығар, может. Ты чё? Так, мына. Ай! Блядь! Нормально. А, нормально. Біз мужикпіз ғой, брат. Біз ондай болмайтын нәрселерге қорқа берген ғой. Ана жақта бір манекен жатыр қазір. Иә. Ай, йоу, йоу, йоу. Баш, баш, кім? Кім нах? Кім? А, сіздер ма? Кешіріңіздер. Кешірім сұраймын. Очередь болып отыр ғой мына манекендерге. Ема, жігіттерде жиналыс болып отыр, айтсыншы. Мына жақта может бірдеңе бар ма? Журналдар бар екен. Анау, нені алсаң жақын. Ойбай, қағазын ұшып кеттім ғой. Әшейін пара қалып жатсың ба? Братан, главное, ашшақ бола ма бірге? Манекендер ше бәле болды мынау, не? Біреу. Мынау саудагердің бірдеңесі ғой, мынау ше, манекен сататын. Холманның склады болады. Ей. Мынау не, ауызға алып отыр ма? Брат, анау қарап отыр маған жаймен. Қарап отыр, Салам алейкум! Не істейді екен? Қарап тұра бере ме екен? Бері қарай жақындайтын сияқты қазір. Прикинь, бетімізге атылса. Мамасымен. А, кілт талса мына. О! Головой перчатка деп. А, кілт әше не екен? Әше сурет қой. Граффити екен ғой. Тынды басып салып кеткен ба неменеш? Братан, сен аузың шаршаған жоқ па? Енді кілт табу керек в любом случае. Басқа комната бар шығар, манекендер қозғалып бір нәрсе айтатын шығар бізге. Гүлдердің арасында бірдеңе бар ма, может? Мынау пивның арасына. Ештеңе алынбайды. О! О! Кілт. Ай! Ёб твою мать! Бля! Бля! Жүрегім, бля! Жүрегім, ё-моё! Ты это ожидал, да? Ты ожидала, да? Ты ожидал, да? Ты это ожидал, да? Бля, реально нежданчик болды, бля. Ей, арттан жүгіріп келді біреу. Бля, жүрегім ауырып кетті. Ей, не болды ана? Орнына тұрып алды анау, брат, мен шақ естідім. Бля, жүрегім ауыр болды мына. Ашылу. Ә, оңға қарасаң біреу тұрады ғой қазір ше. Резко қарасай сол үшін. А? Ешкім жоқ? Еш жаба сал. Есік қалай жабасың? Тұрса жоқ, ана жақта подсказка беріп тұр ғой, балық адамға барады. Жоқ, отверткамен, ана сары балыққа бару керек қой, басы сары Иә, балық сары ше. балыққа барсың. Сонда қызыл жаңағы. Баш, көрейікші соны. Бля, братан, мына свеча өшіріп тастайтын ғой мынау. Иә, свеча өшіріп артынан бар. Абайлап бар. Пиздец тұрып алған ғой, барсай. Криштиану ұқсап тұрып алған ғой. Oh, oh my god. Oh no. Oh. Мынау ғой? Иә, отверткамен. Отверткамен. А. Шығып. А, басын алдым. Иә, и ана төрдегі қызға барасың. Well, Джокер ма анау? Well, well, well. Енді, тұр. Абайла. Аха. Оң жаққа. Аха. Оң жаққа. Оң жаққа. Иә, мынау мынау тұр ғой. Абайла, мынау мал тұр екен. Осындай ойындар ше, надоел екен ше. Айтпашы, бля, насы. Әрі бері жүресің ғой. Мынау комнатқа бар, мына бар деп сен жұмсайды ғой, а души. Мынаған бару керек қой, братан. Мынаған берсең. Ал. Аха, енді. Енді. Саламатсыз. Мынау өшіп тастады ғой бізді. Жағдайыңыз қалай, жақсы ма бәрі? Аман есенсіздер ме, чу? О, қалай, братишка. Бля, братан, қарсы қаққа барсам саған қарап тұр ғой. Чё, нормально отырсың ба? Пиздюк. Бірдеңе жемейсің, меню әкеліп берейін ба сізге? А, пизда бол. Ай, жай жапсаңдаршы есікті. Жестко, жестко. А, мына жердің кілтін табу керек. А, кілт табу керек. Мына екеуі төбелесіп жатыр ғой, брат. Ажыратамыз ба біз? Походу. Жігіттер өтіп кетейін, жігіттер. Ақылдарың бар ғой. Бля, братан, ана жабылып қалады есік ше. Сосын мына есіктерді ашып жүреміз сосын. А, кілт тұр ғой не? О, бля, ана қорқытады, брат, мына баланың түрі вообще жинап тұрған жоқ маған. Бас, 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 бас. Дайындалшы, шошуға дайындалшы, шошынуға. Бас, просто бас. А, айттым ғой саған. Ёб твою душу, бля. Айттым ғой, брат. Анау артымыздан келеді жаңа психопат. Ей, мынау кім шеше? Брат, бізде уақыт аз, брат, жаңағы жабық тұрған жерге баршы. Қой. 9 деп жатыр ғой, 9. 7 дейді. 7 уже, брат. Ай! А, бля, анау үрлеп жүретіндер бар, үрлеп жүретін бар анау. Ай! А, өттік па бірінші этаптан? Иә, иә. Бля, шамалы демалуға уақыт бермейсіңдер ба? Мына ойын ұзақ па? Ұзақ емес, брат, тез біту керек мынау деген. Кетуім керек еді. Ай, оп, твой, кетші, уф, дей берме адамға. Темекі сен сияқты шегеді екен. Қайтып баршы, қайтып баршы, қайтып баршы. Үрлеп жүресіз бе? Өкпесін өшіріп тастайын ба? Қорқынышты болып кетті ма? Көрейік, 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 не бар, не бар, не бар. Мынау маньяк, психопат екен ғой, бля, ананы құтқару керек, брат. Қойшы. Иә. Қарсай, қарсай. Ё, мен адамдар ма кәдімгі? Походу, брат, мен қаяқтан білемін мен. Тағы тамағына бірдеңе тығып тастаған ғой, родной, қарасай. Ашылмай ма? Чё-то не по себе болып қалдым ғой. Бля, шамалы біртүрлі болып отыр, менде жуть болып тұр анау. Ойын біткеннен кейін өз-өзіме қол салып қуып кетпесем болар еді. Ей, ей, ей. Не ол? Саған естілді ма? Жоқ, естілген жоқ, конечно естілді. Мына жаққа свечамен кіру керек. Жуть екен ойын базар. Айтпашы, бля, мен. Е, ана қызда не бар ғой? Свеча бар ғой. Қане? Қарасай сол жақта, қарасай. А, алсай соны. Қалай аламын мен? Қолың кішкентай ғой, сен алуың керексің ғой. Қолым сыймайды. Мына жаққа кірдік қой біз. Жоқ, жоқ, кірген жоқ. X деп тұр, қарашы, X-ке баршы. Басына пакет алып қойды мынаның. Бізде пакет бар, короче, қолымда. Ана адамдар неге дәу десем мен кішкентай екенмін ғой айтпақшы. О, заебись. Выход деп тұр. Точно. Менде свеча бар, менде свеча бар, братан. Братан, менде свеча бар. А, үрлеп жүреді. Ой, әке. Блядь! Блядь. Ишак аузыңа тірек бүйтіп артпен өту керек па немене? Жоқ, артпен өтсең де үрлейді ғой, қарасай. Бля, бұны бір нәрсе. А, жаңа қаптың ішінен салу керек па? Қапты, татуша, қапты алдың ғой сен, алдың. Қайтып баршы, қайтып баршы жаңағы манекенге. Жаңағы манекенге қайтып бар. Жоқ, заебал, жаңа үрлеген манекенге, үрлеген, а. А, соған бетіне қап жоқ қоямыз ба? Бетін жауып тастайсың, ә. А, базар ұшса басың істейді екен, брат. Сен неге нені оқымадың? Жауып таста. Немен жабамын шеше? Мониторды жауып тастайын ба көрпешемен? Жабу керек қой енді. Ауыз сасып үрлей берді ғой бетіме. Мен мынаны басылмай тұр ма вообще никак па? Жоқ, шықпай тұр ғой қарсы міне. Или жоқ, свечамен бару керек та, сосын барып басын жабу керек деп. Может, артынан жабу керек шығар, брат. Свечамен бару керек шығар ол үшін. Типа қараңғы көрінмей жатсын ше. А, міне. Бәсе артынан жабу керек. О, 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 о деген кезде біреу бір тепсе ше бізді. Падлу емес па? Ерін. Бля, ана жақ қойып тастаған ғой свечаны. Может, мына свечаны жақындатып өзім ана жерге өзім қойып қойсам қалай болады? Мына жерде не бар? О. Стоп. Түсінікті. Түсіндің ба? Ха, деген. Ой, заебал. На, отыру керек па енді маған? Желание жоқ, тазасын айтайын маған. Алса, алса, алса. Артыма қарамаймын, брат. Брат, біреу шығады алдымнан, мен сезіп тұрмын. Ала, тіріліп отыр ғой аны. Ай! Братан! Бар, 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 есікке бар, есікке бар! Артына келеді біреу! Кім? Ай! Шеше, қаш! Есік! Мынау есік па? Мына жақта болған жоқпыз, ә? Ёб твою мать! Ай! Шешеңдік! Кет! Come here right now! Ойбай, шеше, брат, мен басқа есікке кіріп қойдым. Naughty, naughty boy. Анаған бара салайық, брат. Come here now! Жоқ, брат, мынаған бару керек па әлде? Либо ана жақтан өлесің, либо мына жақтан өлесің ба? You, you А, маньяк қой? still, could you? Сіздерге айтатын бір жақсы жаңалығым бар. Енді сіздер бірден екі видеоролигімді көре алатын боласыздар. Біріншісі менің осы YouTube каналымда шығып отыратын болса, екіншісі iTube каналымда шығып отыратын болады. Олай болса, астында ссылки өтіп, iTube каналыма өтіңіз, тіркеліңіз. Сол жақта сізге дайындап қойған керемет видеоролигімді тамашалап, көңіл күйіңізді көтере қойыңыз. Рахмет ендеше, лайк, коммент, барлығын өзіңіз білесіз, поддержканы өлтіресіз, мен сізге сенемін. От души.